2017 жылы біз «Бабалар ізімен» деген программамен Рим қаласына барған уақытта біз Ватиканда болдық. Ватиканда Рим папасына біз 5-6 ғасырда жасалған қыпшақтың қобызын сыйға тарттық, көшірмесін. Сол арқылы олар бізге ұлсат берді. Бұрынғы ескі заманда 15-16 ғасырда жасалған карталар, дүниежүзінің карталары, олар бұрын құпия деп есептеген, қазір енді өзі құпия емес, бірақ олардың жағындай залдарына ешкім кіре алмайды екен. Біз тек қана сондай рұқсат алдық. Папа Римскийдің рұқсатымен бізде коридорда ілініп тұрған үлкен карталарды түсіруге рұқсат берді. Мен енді айтайын дегенім, міне біздің мынау дүниежүзінің картасы осы арада тұрған, мынада тұрған Қазақстанның территориясы. Ал енді жағы Ватикандағы үлкен дүниежүзінің картасында 15-16 жылдары сызылған. Онда да біздің Қазақстанның территориясы көрсетілген. Соны мен сізге қазір сіздерге көрсетейін. Дүниежүзінің картасының жарты бөлігі бұл Америка континентін көрсетіп тұр. Бұның екінші жартысы Азия, Африка. Қазір сол Африка мен Азияны көреміз. Ватиканның коридорында, мұнда жаңа айтып кеттім, 15-16 жылдары жасалған дүниежүзінің картасы ілініп тұр, соны бізге рұқсат берді түсіруге. Мынау картада мынау дүниежүзінің батыс полушариясы дейді, жарты полушариясы. Мұнда Америка континенті, Солтүстік Америка, Оңтүстік Америка, Антарктида көрсетілген. Мұнда екі құрлық. Американың құрлығы и Антарктиданың құрлығы. Екі құрлық. Ал енді қазір көретіміз, осының жартысы, ол шығыс полушария дейді. Онда Азия, Африка, Австралия. Қане көрейік. Мынау келесі дүниежүзінің картасының шығыс полушариясы дейміз. Мұнда Африка, Европа, Азия, Австралия. Төрт құрлық көрсетілген. Мұнда мен көрсетейін дегенім, біздің қазіргі Қазақстанның территориясы ол кезіндегі ұлы дала, не болмаса Дешті Қыпшақ деген жер, территория, ол мынау Алтайдан Дунайға шейін жатқан ең кең дала, ұлы дала дейді. Мына арада міне Қара теңіз тұр, мына арада міне Жерорта теңізі, мына арада Қара теңіз, мына арада міне біздің өзіміздің Каспий теңізі. Ал енді осы Каспий теңізінің жан жағы, шығысы, солтүстігі, барлығы қазіргі біздің Қазақстанның территориясы. Так, мынау көріп тұрғанымыз біздің қазіргі уақыттағы жасалған дүниежүзінің картасы. Ал бірақ бұдан бұрын, мың жыл бұрын, оның ар жағында талай карталар сызылды дүниежүзін көрсету жөнінде. Оның ішінде бізді қызықтыратын қазіргі Қазақстанның территориясы. Екінші біздің қарайтынымыз ол карта. Қазіргі уақыттағы жасалған карта Европада. Бірақ ол картада 1215 жыл, 1267 жылдың арасындағы қандай өзгерістер болды дүниежүзінің картасында. Соны қазір қарайық. Міне, қазір алдарыңыздағы көріп тұрған мына картада, мұнда көрсетілген 215 жылдары Италияның саяхатшылары Монғолияға шейін барған. Бұл барған рубрик. Екінші саяхатшы, өздеріңіз таныс, Марко Поло, бұл Құбылай ханның жанында 15-20 жылдай бірге болды. Одан кейін барып қайтты өзінің еліне. Мұнда біздің көретініміз Қыпшақ империясы,
көріп тұрсыз Қыпшақ империясы. Бұған Ресейдің күллі қазіргі территориясы кірген Қыпшақ империясы. Көріп тұрсыз ғой. Екінші империя Чағатай империясы. Бұл Чағатай империясында кірген қазіргі Қазақстанның оңтүстік райондары, Жетісу маңайы, шығыс Түркістан, Орта Азияның территориясына кірген. Үшінші Моңғол империясы, Персияның территориясы. Міне, үш империя осы арада көрсетілген. Бізді қызықтыратын мынау Қыпшақ империясы. Ол кезде Алтын Орданы ешкім Алтын Орда деп атаған жоқ. Ол біздің атауымыз, не болмаса мынау орыстардың атауы. Бұл Алтын Орда деген хандардың, бұрынғы Алтын Орданың, сол кезінде татар-моңғолдардың империясының хандарының отыратын ордасы, соны Алтын Орда деген. Ал мемлекеттің аты Қыпшақ империясы деп аталды. Міне, Қыпшақ империясы. Сондықтан Қыпшақ империясына кірді. Қазіргі Қазақстанның солтүстік территориясы, Ресейдің территориясы, Белоруссия, Польша, Украина, мынау Кавказдың солтүстік жағалауы, Каспийдің барлық жағалауы, барлығы сол Қыпшақ империясы деп сол кезде аталды. Бұл аталған уақыт 1220 жылдан 300 жыл деп айтуға болады. 300 жыл Қыпшақ империясы деп сондай атпен тарихта қалды. Ал енді мынау Марко Полоның жүріп өткен жеріне келетін болсақ, бұл 1267 жылы Марко Полоның мынау Құбылай ханмен кездескен жері. Құбылай хан енді білесіз, күллі мынау Қытай елін біріктірді, Юань деген империя құрды. Юань деген империя бұл Моңғол империясы деген солай, Юань деген Моңғол деген сөз, Моңғол империясы деген солай деп айтуға болады. Юань империясы аударылғаны Моңғол империясы деп аталады. Юань деген сөз Моңғол деген сөз. Мұны кім Құбылай ханның ұрпақтары 100 жылдың сыртында билеп тұрды император болып, империя. Значит, Қытайды түгел біріктірген, оның үстіне мынау Кореяны қосып алды, екі рет жорық жасады, Жапон аралдарын басып аламыз деп, бірақ оған мүмкіншілік болмады. Үлкен жағында әгі толқындар, теңіздің толқындарына желге күшті сол кезіндегі жапондар оны даже Құдайдың көмегі, Құдайдың желі деп атаған қытайша, мынау жапонша камикадзе дейді. Камикадзе деген орысша айтқан уақытында божественный ветер или Құдайдың жаңағыдай желі дейміз бе, үрген. В общем, жапондар сол уақытта екі рет мынау шабуыл жорық жасаған уақытында екеуі де сондай сәтсіздікпен аяқталды. Оның себебі жаңағыдай үлкен бір күздіңгі соған қара дауыл, қара желге соғылып, сол кезінде үлкен теңіздің толқындары болып, бұлардың күлі кемелерінің көбісінің жартысы суға кетіп, әскері сондай суға кетіп, екі ретте сондай Жапонияны басып аламыз деген жорығы сәтсіздікпен бітті. Содан кейін барып олар үшінші жорықты жасаған жоқ. Сонымен Жапония аман қалды деп айтуға болады. Ал мынау Корея, Қытай барлығы сол кезінде бір мемлекет болып басын біріктірді. Оның аты жағы Юань империясы деп аталды. Юань еті Моңғол империясы. Сондықтан қытайлықтар меніңше қазір Құбылай ханға алтыннан жасап егер соның мүсін қойса Пекиннің ортасына, ол дұрыс болар. Өйткені Қытайдың сол уақытындағы территориясында талай
хандықтар, талай мемлекеттер, бастар бірікпеген сондай болып, сондай мемлекет, әртүрлі мемлекет болды, жеке-жеке өзімен басы бірікпеген. Бұлардың барлығын біріктіріп, Қытай империясын, не болмаса, Юань империясын, Моңғол империясын құрған Құбылай хан. Құбылай ханға бұлар алтыннан мүсін жасау керек еді. Ал енді мынау Ресейдің басын қосылған, үйткені ол кезінде Ресейдің де бастары қосылған жоқ, бәрі де әртүрлі князьтері біріне-бірін бағынбайды, кіші үлкен орыстың князьдары сондай мемлекет болды. Соның арқасында олар моңғолдардан үлкен таяқ жеп жеңіске ұшырады. Одан кейін барып моңғолдар бұлардың барлығын басын біріктіріп, Қыпшақ империясы деген мемлекет осылай құрылды. Ал енді орыстар Москвада мынау Қызыл площадьқа егер мынау Шыңғысханның бір алтыннан жасаған бесін қойса, біздің басымызды баяғыда қосып бір мемлекет қып кетіп еді. Біз соған разымыз, соған басымыз иеміз, рахметімізді айтамыз деген осындай бір немен, егер Қызыл площадьқа Шыңғысханның бесін қойса, ол артық емес еді. Вот. Қазір енді әрине Ресей күллі мынау территорияның бәрін түгел алып алды артынан. Вот, әуелде кішкентай ғана мұнарада бір 2-3-4 князьтері болатын. Енді артынан Моңғол империясы құлағаннан кейін, не болмаса Қыпшақ империясы құлағаннан кейін, олар бірте-бірте жерлерін кеңейтіп, міне, қазір мынадай үлкен территорияны алып отыр. Ал осыдан 800 жыл бұрын картадан түскен мемлекеттердің территориясы совсем өзгеше болатын. Міне, сіздер қазір көріп отырсыздар. Қайталап айтайын. Мынарада Қыпшақ империясы, мынарада Шағатай империясы, мынарада Моңғол Перс империясы, мынарада Юань империясы. Міне, осындай алып жерлер 4 империяда территориясы болып жатты. Қазір олардың барлығы да өзгерді. Қазір міне менің оң жағымда тұрған үлкен картада қарасаңыздар, Қазақстанның территориясы міне, вот, Моңғолия мына кішкентай ғана жерді алып отыр. Қытай үлкен мемлекет деп құрылды. И Ресей міне ең үлкен территория міне Ресейге бұйырып отыр. Ал ол кезінде Ресей міне кішкентай ғана мынандай ғана князьство болатын бір 4-5. Вот, моңғолдардың арқасында или қыпшақтардың арқасында деп айтуға болады. Бастарын қосып, мемлекет боп 300 жылдан кейін қайтадан басын көтеріп, жерін кеңейте бастады міне. Ал қазіргі уақыттағы міне территория осындай.